Мәскеуде 2-ші дүниежүзілік соғыстағы женістің 75 жылдығына орай әскери парад өтіп жатыр. Бұл шараға Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев та қатысуда. Қызыл алаңда әскери шеруге жиналғандардың алдында Ресейдің жоғары бас қолбасшысы әрі президенті Владимир Путин сөз сөйледі. Әлемдегі бейбітшілікті сақтап қалғандарға құрмет көрсету үшін Мәскеуге әртүрлі елден келген достарымызды құрметпен қарсы алғанымыз үшін қуаныштымыз. 1994 жылдың маусымында басталды. Алған 2-ші майданның маңызын жеңісін жақындатуға үлес қосқандар одақтастарымыздың үлесін ешқашан ұмытпаймыз. Қарулы күштеріндегі жауынгерлерге, Европа елдерінде үрейсіз әрекет еткен күрескерлерге құрмет көрсетеміз дейді Владимир Путин. Ол өз сөзінде бүгінгі күні әртүрлі елдерде соғыс ардагерлері тұтас халықтарды өлімнен құтқарып қалғанын айтып өтті. Сол ерлікті ұмытпас үшін қолдан келгеннің бәрін жасаймыз. Бұл біздің ар-ұжданымыздың алдындағы парызымыз, дейді Ресей президенті. Казахстан представляет парадный расчет 36-й десантно-штурмовой бригады лучшего соединения вооруженных сил республики. Возглавляет парадный строй командир бригады подполковник Улан Нургазиев.